Армысыздар, эфирде бірінші Қарағанды телеарнасының жаңалықтар топтамасы. Студияда Мирамгүл Салқымбаева, тілшілер дайындаған жаңалықтармен таныс болыңыздар. Саран қаласында 130-ға жуық пәтер 3 күннен бері жарықсыз отыр. Кабель бесхозный, как это так? Теміртау қаласында 7 бірдей адам тілсіз жаудың құрбаны бола жаздады. Бүгін облыс басшысы Нұрмұхамбет Әбдібеков өлкеміздің ұстаздар қауымын салтанатты түрде құттықтады. Саран қаласында 130-ға жуық пәтер 3 күннен бері жарықсыз отыр. Жұрттың айтуынша тозығы жеткен электр желісіне жаңбыр суы тиіп, бүтін бір тұрғыны жарықтан ажырап қалған. Қараңғылық құшағында отырған олар билікке наразы, ал жауапты коммуналдық қызметі бұл мәселеге бас ауыртқысы жоқ. Тоқ келетін жерді бесхозный, сендер меншікке өздерінің бір жарымынан ақша төлеуге тиіссіздер деп бізге сонда сүйдеді. Күнсұлу Қоқанованың бұл үйде тұрып жатқанына 5 жыл болған. Ай сайын электр қуаты үшін қарыздан байтенге төлеген әйел жергілікті билік өкілдеріне наразы. Өйткені 70 жылға жоқ жөндеу көрмеген электр желісін иесіз деген шенеуніктер табалдырықтарынан жылы шығарып салған. А мен бірінші звондағанда акиматқа маған айтты, КСК істеуге тиісті деп. А КСК-ға звондағанда ол айтты, бізде ақша жоқ, біз істемейміз. Үш күн бойы балауыз шаммен күнелтіп отырған тұрғындар бар шығынды өз мойындарын алуға мәжбүр. Ай сайын пәтер иелер кооперативіне ақша төлеп келген олар төрайымынан түбіртек алып көрмегендігін айтады. Жарықтан жұрдай болған жұрт ақшаларының қайда кетіп жатқанын білмейді ал. Былтыр ауыстырғанбыз. Тоже ақша жинады. Енді мынау біздің 29-ші Жамбыл 29-ші үйде ылғи пенсионерлер мен инвалидтер тұрады. Ақша өздеріңіз білесіздер, біздерге инвалидтерге 30 мың ғана. Қайда жеткенбіз біз? Кабель бесхозный, как это так? Мына электр желісін иесіз дейді. Сонда ол кімге тиесілі? Кімнен сұрауымыз керек? 62 жыл бойы тұрам бұл үйде. Ондай болған жоқ. Әр отбасына 1500 теңгеден төлеуге міндеттеген пәтер иелер кооперативінің төрайымы мен түсірілім тобымызға сөйлесудің сәті түспеді. Оставьте меня в покое. Так, вот взять и вчера. Столько гадостей наслушалась. Мәселені әкімшіліктен сұрамақ болған тілшілерге мардымды жауап айтатын жан табылмады. Тұрғындар жарық сөнгеннен бері қастарын көрсетпеген оларды сотқа береміз дейді. Қалай десек тестен шыққан электр желісін жаңарту жұмыстары 150 мың теңге көлеміндегі қаражатты талап етеді. Мирамгүл Салқымбаева, Қайрат Рашитов, Асылхан Амантаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды қаласы Волочаевск көшесінде автокөлік жуу орны салынбақшы. Алақандай алаңда құрылыс жұмыстары басталып та кетіпті. Алайда үш бірдей үйдің тұрғындары оған үзілді кесілді қарсы. Тіпті 200-ден аса азамат қолхатқа қолдарын қойып, наразылықтарын әкімшілікке де білдіріпті. Айтуларынша ол жерге бір ғимарат салмақ түгелі маңынан айналып өтудің өзі мұң. Өйткені тар аумақта тіпті тыныс алуға да мүмкіншілік жоқ көрінеді. Осылайша жұрттың көтерілуіне аулаларында басталған құрылыс себеп тұрғын үй артында қалы қандай жерде дәнекелеу жұмыстары басталып та кеткен. Кезінде жасыл алаң қарттардың демалатын орны болған көрінеді. Ал қазір қарияларды емес көлік күтетін мекенге айналғалы тұр. Дома номер 2-3-4. Бізді естер құлақ болса, мүдделі мекемелердің барлығынан өтінеміз. Ешқандай қалада дәл осындай көлік базары қала ортасында тұрған жоқ. Егерде балалар алаңының орнына басқа ғимарат бой көтерілсе, біз елбасы сайтына шығатынымызды айтамыз. Бұл тұрғын үйдің артына көлік базарлары мен жөндеу орталықтары ашылғанына да 10 жылдың көлемі болған. Кәсіпкерлер бизнесін сәтті дөңгелеткенімен тұрғындар күнделікті айғай шудан, шаңнан терезе ашудан қалдық дейді. Я не могу отдохнуть, потому что мен түнгі ауысыммен жұмыс істеймін. Өз үйімде өзім демала алмаймын. Өткен мұнда ылғи тасыр гүсір қопарылып жатады. Тұрғындар бірнеше мемлекеттік органдарға хат дайындап отыр. Айтуларынша шенеуніктер мәселені жақсы біледі, бірақ барлығы құрылыстың заң тұрғысынан салынып жатқанын айтыпты. Мәселенің аққарасын білмек болған түсірілім тобымызға мардымды жауап беретін жан табылмады. Халық айтқан уәжін бізге де қайталаған әкімшіліктегілер есіктерінен шығарып салды. Гүлнәзия Мирханқызы, Шалқар Алтынбеков, Асылхан Амантаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал Теміртау қаласында 7 бірдей адам тілсіз жаудың құрбаны бола жаздады. Оқиға осы қаланың Бейбітшілік көшесіндегі үйлердің бірінде орын алған. Көк түтінге оранған үйдің түнгі кезекшілікте жүрген жол патрульдік полиция қызметкерлері байқап қалған. Түн ауа пайда болған өрт жалынның күшті болғаны соншалық, тіпті полицейлер бұл үйге терезені сындыру арқылы ғана кіруге мәжбүр болған.
Теміртау қаласының номер 471 экипаж құрамының түнгі патрульдік қызметке шығуы олардың күнделікті жұмысы. Қызметтік міндеттерін атқарып жүрген сержант Сенбеков, Аманжолов және полиция старшинасы Абдрахмановтар жерігдің өрт құшағына оранып жатқанын байқайды. Пәтерге қарай жүгірген полицейлердің үйдің ішінде адам бар деген көңілдері де алдамапты. Жеті бірдей адамды құтқарған тәртіп сақшылары оқиғаны былайша еске алады. Осы үйдің алаңы жанып жатады, алаңы жанған кезде көргенде есікке кіре алмаймыз, өйткені есіктің беседкасы бәрі жанып кетеді. Сол себепті үйдің артымен айналып өткенде спальный бөлмесінде, ұйқы бөлмесінде свет жанып тұрған көреміз. Сол светке қарағанда ер азаматтың аяғы шығып тұрады. Сол бойынша біз терезені сындырып, терезенің ішіндегі рамкасын бәрін жұлып алып, Сенбеков Нұрлан екеуміз ішке кіріп еркекті алып шығамыз. Дәл осы сәтте өрт күшейіп үйді толығымен жалмап кетеді. Қызыл жалын мұнымен қоймай көрші пәтерді де өртке орайды. Дереу іске кіріскен полицейлер көрші пәтерден кәмелеттік жасқа толмаған өрімді екі баламен үй иелерін алып шыққан. Өрт сөндірушілер келгенше тәртіп сақшылары қолдан келгеннің барын жасайды. Полицейлердің бірі жалынды тұншықтыруға шелектеп су шашса, енді бірі түтінге тұншыққан жандардың есін жидыруға алғашқы көмек жасапты. Олардың ерен ерліктеріне риза болған пәтер иелері өлімнен аман қалғандар үшін алғыстарын жаудыруда. Ночь. Біз қатты ұйқыға батып кетіппіз. Шыны керек түкті де түсінбей қалдық. Тәртіп сақшылар болмаса үй ішімізбен жанып кетер едік. Мына үйде жатқан біздер 15-20 минут ішінде жанып кетеді екенбіз. Полиция қызметкерлері бізді терезеден көтеріп шығарды. Олардың түнгі рейдте жүргендері жақсы болды. Әйтпесе не боларымызды кім білсін? Апаттың зардабынан пәтерлер адам тұруға мүлдем жарамсыз қалған. Үй иелері болса тірі қалғандарына шүкіршілік қылуда. Тіпті полицейлер қызыл жалын құшағынан үй иесінің серігіне айналған жалғыз итінде өрт құшағынан аман алып қалыпты. Мақсат Бисенаев, Асылхан Амантаев, бірінші қараған телеарнасы. Алда шағын жарнамалы үзіліс, арнамыздан алыстамаңыздар. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюгал, Галвин, Херкюл, сауда белгілерімен. Торговая марка «Галвин» представляет эконом-серия «Профиль Галтек» 53 серии. Эконом-система трехкамерных профилей монтажной шириной 53 мм представляет собой качественное и экономичное решение. Если вам нужны внутренние перегородки в магазин, офис, балкон или лоджию, это ваш профиль. Стандартная система «Профиль Галвин». «Профиль Галвин» 60 серии. Это система четырехкамерных профилей с монтажной шириной 60 мм. Идеально подходит для любого климата и региона. Система «Стандарт» относится к классу А, а значит полностью соответствует современным требованиям к качеству оконных и дверных профилей. А теперь новинка. Серия «Эксклюзив». Пятикамерный профиль «Галвин» 70-й серии. Монтажная ширина 70 мм. 5 камер и наличие дополнительного паза для резинового уплотнителя значительно повышают тепло- и звукоизоляцию. Толщина лицевых стенок 3 мм. Помимо белого цвета, профиль «Галвин» выпускается в 6 цветах. Золотой дуб, махагон, мореный дуб, темно-коричневый, орех и серый. Но и это еще не все. Имеются профили односторонние, внутренние и наружные ламинации всей цветовой линейки. Все профили торговой марки «Галвин» и «Галтек» не содержат свинца и на 100% соответствуют санитарно-эпидемическим нормам. Профиль «Галвин» – морозостойкий, надежный, прочный. Облысымызда ұстаздар күні кең ауқымда аталып өтуде. Әлемдегі ең құрметті қадірлі болып саналатын ұстаздық мамандығын таңдаған жандардың еңбегі ұшан теңіз. Бүгін облыс басшысы Нұрмұхамбет Әбдібеков өлкеміздің ұстаздар қауымын салтанатты түрде құттықтап, үздік дегендерге сый-сияпат көрсетті. Ұстаздар қауымын мерекелік күндермен құттықтауға білім және ғылым вице-министрі Есенғазы Иманғалиев шаһарымызға арнайы келіпті. Білім саласындағы барша педагог мамандардың еңбектеріне сәттілік тілеген білім министрлігінің өкілі мұғалімдік мамандықтың аса қадірлі екендігін тілге тиек етті. Елбасы айтып кеткендей, стратегиялық үлкен маңызды жол тұтты. 2050 жылға дейін Қазақстан 30 алпауыт халықтардың арасынан табылу, ол адами капиталға байланысты. Сондықтан өздеріңіз осы бүгінгі үлкен шараға тағы да бір үлес өзіміздің министрліктің атынан үлкен алғысымызды айтқымыз келеді. Біліктіден білім алған оқушыдан ертең елдің сенімді ұрпақ өсіп шығатыны хақ. Бұл міндетті абыроймен атқарып жүрген ардақты ұстаздарды мерекелермен облыс әкімі Нұрмұхамбет Әбдібеков құттықтады. Өңір жетекшісі өз сөзінде елімізде бұл салаға ерекше назар бөлінетінін атап өтіп, педагогтың қоғамдағы рөліне тоқталды. Құрметті ұстаздар,
мектеп білім мен инновацияның тірегі болса, сіздер сол мектептің жүрегі болып табыласыздар. Бүгінгі жасалатын барлық сыйлықтар, барлық құрмет тек сіздерге арналады. Берелі берекеде сіздерге мықты денсаулық, жаңа шығармашылық табыстар тілеймін. Мереке құтты болсын. Биылғы жылы әрқайсысы 250 мың теңге тұратын облыс әкімі сыйлықтары үздік педагог, үздік пән мұғалімі және басқадан номинациялар бойынша барлығы 14 адамға берілді. Сонымен бірге облыс әкімінің арнайы сыйлығы да тағайындалды. Білім саласында қызмет атқарған білім беру ісінің еңбек сіңірген қызметкері Сәбит Қонтаев осы арнайы премияның иегері атанды. Оған облыс әкімі басқада сыйлықтармен қоса 1 миллион теңге сомаға ашылған атаулы банк депозитін ұсынды. Осындай облыс әкімінің зор қошеметімен үш адам 1 миллион теңгенің сертификатына ие болды. Сертификат иегерлері өздерінің еңбектерін еліп, педагог мамандығына ерекше көңіл бөліп отырған облыс әкімдігіне алғыстарын білдірді. Сондықтан Қарағанды облысының мұғалімдері, сізге Нұрмұхамбет Қанапияұлы, сізге үлкен алғысын білдіре отырып, біз әр уақытта да алтын қатардан көрінеміз деп ойлаймын. Рахмет сізге. Ұстаздар күніне арналған облыс әкімінің сыйлығы көптеген педагогтердің көңілдеріне серпін берді. Үнемі тәлім тәрбиені алға қойған мұғалімдер қауымы шара соңында жүздерін нұрға тола тарқасып жатты. Мақсат Бесенаев, Олжас Қабасов, Асылхан Амантаев, бірінші Қараған телеарнасы. Ал Қарағанды қалалық әкімшілік ұстаздар күніне орай мерекелік шара ұйымдастырды. Онда білім саласында еңбегі сіңген ұстаздар ұлықталып, арнайы сыйлықтармен марапатталды. Ардақты мамандық иелерінің салтанатты кешін өнерпаздар да ән мен күйге бөледі. Шахарымыздағы 79-шы мектепте 7000-нан аса ұстаз қызмет етсе, жүздеген жас маман қадамын енді бастаған. Тәрбиесіз берілген білім адамзаттың қас жауы дегендей, баланы ата-анадан кейін қамқорына алып, жүректеріне ізгілік нәрін себетін педагогтардың еңбегі өлшеусіз. Ел басқарған қайраткер де, кеңші мен малшы да осы ұстаздан тәлім алып, мемлекеттің дамуына үлес қоспақ. Шара аясында білікті және еңбегі сіңген ардагер ұстаздарға қаланың 80 жылдығына арналған медаль мен түрлі алғыс хат дипломдар тапсырылды. Еңбектеріңіздің нәтижесінде қаламыздың өрендегі тері облыстық, республикалық және халықаралық деңгейде өткізіліп келе жатқан түрлі тендерлік байқаулардан жүлделі оралып, қазақстандық білім беру жүйесінің жетістігін дәлелдеп келеді. Бүгінде руханияттың әлсіреген тұсында мұғалімдер заман талабына сай білім беріп, екі есе еңбек етуі тиіс дейді қаланың 80 жылдық медалімен марапатталған Сәбит Қонтаев. Сәбит аға физик, педагог, ғалым, профессор. Мұғалімдердің білімін жетілдіру институтын басқарып, ұстаздардың ұстазы болады. 40 жылдан аса педагогика саласында еңбек еткен зейнеткер бүгінде білім басқармасы басшысының кеңесшісі. Қазіргі замандағы ең бір өзекті мәселенің өзі адами рухани құндылық. Осы адамның рухани құндылықтың өзі қазіргі кезде материалдық құндылыққа қарай ауысып баратқан сияқты. Тілімізді, мәдениетімізді, жаңағы ғылымымызды осыларды алып қалып, осыны арды дамытып жастарға қазіргі күннен бастап біз көңіл бөлмесек, келешекте біз айырылып қалатын түріміз бар. Қазіргі таңда білім ордаларында оқыту тәсілі заман талабына сай инновациялық шығармашылыққа негізделуде. Еңбегі еленіп, әртүрлі марапатқа ие болған ұстаздар болашақта да өз елін биік белестерге жетелейтін шәкірттерді тәрбиелеуге тырысамыз дейді. Жаңабек Наров, Олжас Қабасов, Асылхан Амантаев, бірінші Қараған телеарнасы. Ұстаз аты биік әрі мәңгілік. Осы бір бес әріпті мамандықты абыроймен арқалап, миллиондаған балаға білім нәрін сусындатқан жандар қаншама. Олардың еңбегін ескеру әрине келешек ұрпақтың мойнында. Сондықтан да ұстаздар мерекесінде бір отбасында 9 бірдей педагог шыққан Ходжаевтар әулетімен жүздесуге біз де асықтық. Ұстаздар династиясымен кездесу әріптесім Гүлназия Мейірханқызына бұйырды. Рахмет, айналай.
Дәл осылай қазан айы басталысымен Гүлзира Садықованың шаңырағы кісіге құшағы гүлге толады. Өйткені 75 жастың төріне шыққан ардагер өмірінің 35 жылын ұстаздыққа арнапты. Математика саласының мұғалімі бүгінде 8 баласынан 27 немере 5 шөбере сүйіп отыр. Мамандығының қызықты да қиын жолын отбасымен байланыстыратын кейуананың өмірлік жолдасы да ұстаз болған көрінеді. Одан қалса 4 баласымен 4 келіні де педагог. Жүрегінде шәкіртім өзімнен оза шапсын дейтін ана балалары өз ісін жалғағанына бақыттымын дейді. Отбасында 9 мұғалім шық, келіндерім, балдарым, қыздарым бәрі 9 мұғалім шыққан. Енді немеремді бір мұғалім болып шығып отыр. Әлі оқушылар, әлі студенттер бар әлі келешекте. Болашақтан үміт үзбеген ардагер Өзбекстаннан ата жұртқа осыдан 10 жыл бұрын оралған. Әр перзенті бүгінде бір шаңырақ. Балаға үйретуден жалықпай ұстаз деген атаққа лайықты азаматтар. Атадан 8-дің бірі Сәбит Хожаевтың да оқушыларға білім беру жолында 25 жыл өтілі бар. Жүрегі ұлтжанды азамат қазақ тілі мен әдебиет пәнін таңдапты. Таңдау себебін екі бірдей мұғалімді көріп өсуімен салыстырады. Мүмкін сол кісілердің тәрбиесі үлгілері бізге өткен шығар. Таңдаған кезімде де әскерге барып келгеннен кейін әкем бір күні сұраған. Әй балам, қайсысын таңдайсың, қайсысына барасың деп. Мен сол кезінде айтқанмын, маған сол әке мұғалімдік болады, сол мұғалімдік таңдадым деп. Ал шаңырағын шайқалтпай Ходжаевтар әулетінің түтінін түтетіп келген 4 келінің бәрі мұғалім. Үй шаруасына ғана емес, арифметиканың қарсырын енемнен сұрап отырамын дейді оның бірі. Кәсіміз, саламыз, жаңағы пәнімізде бір болғандықта мен көбінше өзімнің қиналған жерлерімді апамнан сұрап, мысалы, кейде отбасында отырған өзінде кейбір есептерді мына жері қандай болады деген сияқты мәселелерді айтып талқылап отырамыз. Балаға білім нәрін сусындатқан ұстаздар династиясы осымен қатар өнерлі әулет. Кез келгені қолына қазақтың қара домбырасын алып баянда да ойнайды. Бүгінде мереке күні бас қосқан отбасы мүшелері алтын құрсақ кейуанаға тамаша ән сыйлап ақ батасын алып тарасты. Гүлназия Мейірханқызы, Шалқар Алтынбеков, Асылхан Амантаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Елімізде өркениеті озық елдердегі энергия үнемдеуге бағытталған алдыңғы қатарлы іс тәжірибелер енгізіліп, кеңінен насихатталуда. Соның бірі ретінде қаламызда жарықты үнемдеу жобаларын жүзеге асыру қарқынды жүруін атап өтуге болады. Ол үшін арнайы орталық құрылып, тұрғындарға тегін кеңес беріледі. Нәтижесінде әлеуметтік сала, тұрғын үйлерде жұмсалатын электр энергия көлемін азайтуға мүмкіндік ашылмақ. Электр қуатын үнемдеу және энергия тиімділігін арттыру мемлекеттік үдемелі индустриялық инновациялық даму бағдарламасының негізгі бағыттарының бірі. Елімізде электр қолданысына сараптама жасаған білгір мамандар кейінгі жылдары электр қуаты бейберекет жұмсалып жатқан тілге тиек етуде. Бүгінде Ергономика жауапкершіліктері серіктестігі бұл мәселенің шешімін таптық деп отыр. Электр жарығын үнемдеу үшін табиғи ресурстар басқармасының мамандары нақты шараларға көшіп жатыр. Мәселен, алдағы уақытта халықтан қуатты көп жұмсайтын ескі шамдар жиналып, көзін жою жоспарланып отыр. Бұрынғы шамдармен қолданатын болсақ, светодиодтық шамдар 80-90%-ға дейін үнемдейді. Мамандардың айтуынша, Астана жарықты ең көп қолданатын қалалардың сапында көш бастап тұр. Өткен жылы бас қала 2 миллиард киловаттан астам энергияны тұтынған. Қазір шаһардағы кейбір ғимараттарға үнемшілі шамдарды орнату жұмыстары басталды. Ол жарықты қазіргіден 70%-ға үнемдейтін көрінеді. Ал 2017 жылы елорда толықтай баламалы шамдарды пайдаланатын болады. Осындай бастаманы қаламызда да жүзеге асыру үлкен табыс әкеледі дейді мамандар. Қазір уақытта көптеген қалалар электр үнемдеуді алға қойып отыр. Соның бір әдісі дифференциалды тариф енгізу. Қазақстанда электр қуатына дифференциалды тарифтер енгізудің арқасында бір жылда 248 миллион киловатт сағат үнемделіпті. Экономикалық өрісті кеңейткен бұл жоба біздің қаламызда да жүзеге аса бастады. Ел үкіметі жаңа электр стансаларын салып, қуат көзін үнемдеуге барынша мән бере бастады. Десекте жаңа электр стансасын салуға қыруар қаражат қажеттігі анық. Сол себепті бүгінде электр қуатын үнемдеу күн тәртібіндегі басты талап. Бүгінгі таңда елімізде өткір тұрған мәселелердің бірі. Мақсат Бисенаев, Олжас Кабасов, Асылхан Амантаев, бірінші Қарағанды телеарнасы.
Бүкіл әлем бойынша қатерлі сықпен ауыратындардың саны күн санап артып келеді. Тіпті соңғы 30 жылда халықтың жылдық өсу қарқыннан аталған кеселге шалдыққандар саны көбейіп тұр. Бұл дертпен елімізде жылына 33 мыңнан астам адам тіркеледі екен. Оның алдын алу мақсатында Қарағанды мемлекеттік медициналық университетінде конференция өтті. 2014 жылдың тек 10 айына аяқ бассақта республикада 146 мыңнан астам қатерлі сықпен ауырғандар есепке тіркелген. Онкология ауруы бүгінде өзекті мәселеге айналды. Өткені жылына 17 мың адамның өмірін жалмап, халық өлімін күрт арттырып отыр. Сол ұзын сонар санның 42% еңбекке жарамды жастағы тұлғалар. Қазақстанда бірінші рет жоғары технологиялық зерттеу олардың өмірін 5 жылға ұзартуға болатынын анықтады. Аталмыш кешенді талқылауға және әлемдік тәжірибемен алмасуға жиналған мамандар практикаға озық технологияларды енгізуге мүмкіндік береді дейді. 9 бағыттағы жұмыстар клиникалық дәрігерлердің еңбектерін бір арнаға шоғырландыру болып табылады. Яғни бұл Ходжкин лимфомасы және Ходжкиндік емес лимфомалар бойынша диагностикалау және емдеу әдістері, жіті және созылмалы лейкемиялар, содан кейін миелодиспластикалық синдром және онкологиядағы ұйқы безі рагы, және колоралатеральды қатерлі ісіктер диагностикалау және емдеу ерекшеліктері, өкпе қатерлі ісігі, сүт бездерінің қатерлі ісігі, балалар онкологиясы. Конференция аясында гематология мен онкологиядағы жетекші отандық және шетелдік мамандардың баяндамалары тыңдалды. Германиядан келген 35 жастағы профессор әлемді жаулаған науқас тек үлкен қалаларда ғана емес, шағын ауылдарда да шығып жатыр дегенді алға тартты. Германия мен Қазақстанда қатар өсіп тұрған рак ауруымен көбіне әйелдер ауырады. Сүт бездерінің қатерлі ісігін радикалды емдеу аурудың алғашқы кезеңінде анықталса, алдын алуға мүмкіндік бар. Яғни 5 жылдық өмірін ұзарта аламыз. Мамандардың айтуынша, қатерлі ісік ең әуелі темекіден пайда болады. Одан соң уақытылы тамақтанбай, гамбургер, чизбургер, хот-дог секілді дала тамақтарын жиі қолданған адамдардың асқазанын құртатын көрінеді. Бұл індет ет өнімін аз пайдаланып, көкөніс пен жеміс-жидекті асына арқау ететін Япония мен Оңтүстік Корея елдерінде тіпті жоқтың қасы екен. Гүлнезе Мирханқызы, Шалқар Алтынбеков, Аслыхан Амантаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Станиславский атындағы Қарағанды мемлекеттік орыс драма театрының әртістері гастрольдік сапармен Жезқазған қаласынан оралды. Өнер сүйер қоғам көптігі соншалық, көрермен залында ине шаншыр жер қалмаған көрінеді. Аталған актерлер қауымы енді кезекте алғашқы рет Өскемен қаласының тұрғындарына сахналық көріністерін сыйлап, келесі айда Мариэль республикасында өз шеберліктерін паш етпек. Естеріңізде болса, қыркүйек айының 23 мен 28 аралығында Станислав атындағы драма театр қауымы Голдогиннің «Трактиршица», Ладонның «Очень простая история», Гриштің «Эти свободные бабочки» және тағы басқа театрлық қойымдарын жезқазғандық көрермендердің назарына сұнған болатын. Барлық қойылымдарды бір емес бірнеше рөлде сомдаған Иван Немцев кен ордасы халқының ыстық ықыласпен қарсы алғанын жасырмады. В этом году мы Жезқазған тұрғындары бізді керемет қарсы алды. Олардың ықыластарында шек болмады. Тен сатылатын билеттер бітіп қалып, көре алмай қалғандарына өкініш білдіргендер де болды. Бірақ қолдан келген жасап, қызықты қойылым көрсетуге тырыстық. Оның жемісін залдалық толған көрермендердің санынан аңғардық. Келесі жоспарланып отырған гастрольдік сапар жолы Қазақстанның өндіріс ошағы болып қалыптасқан Өскемен қаласы. Ол жерде тек сахналық көріністен өзге Қарағанды облысы атынан көрме ұйымдастырылады. Қарағанды облысының бірқатар делегациясымен барғалы отырмыз. Сондықтан қаламызды мақтан тұтатындай көріністер қоюымыз керек. Ол үшін көп дайындықтар жүргізіліп жатыр. Уақыт тығыз болғанымен біздің әртістер тәжірибелі, халықты бірден баурап алатындарына сенімдімін. Сондай-ақ театр ұжымы ағымдағы жылдың 24 мен 30-шы қараша аралығында Мариэль республикасы Йошкар-Ола қаласында Достық көпірі атты халықаралық фестивалінде өз өнерлерін көрсетпек. Бұл өңірде әртістер осымен 3-ші рет қатысқалып отыр. Алдыңғы кезде 2 мәрте дипломмен марапатталған болатын. Ендігі жоспарлаған сапарларында да актерлер жүлдері орындармен орындалатынына сенімдері мол. Аймас Ағатай, Шалқар Алтынбеков, Асылхан Амантаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Арнамызға келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егер де қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалуды ұмытпаңыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын, аман сау болыңыздар.